Конституциялық референдумды президенттік, парламенттік және ауыл әкімдерін сайлаумен шатыстырмау керек. Сайлауда азаматтар қалаған үміткерін таңдаса, реформалар бойынша дауыс беруде халық елдің тікелей даму бағытын анықтайды. Осылай деген сарапшылар бүгін орталық коммуникациялар қызметі алаңында ата заңға енгізілуі мүмкін өзгерістер мен толықтырулар жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Екеуде, мысалы, ұқсас процесс, яғни ол жерде де халық қатысады, дауыс береді. Бірақ екеуінің айырмашылығы, мысалы, референдумде көп жағдайда кез келген, мысалы, мәселе күн тәртібімен шыға бермейді. Көп жағдайда ең бірінші, ең жиі кездесетін күн тәртіпке шығаратын сұрақ ол конституцияға өзгеріс. Екінші, ол көп жағдайда, мысалы, президенттің өкілеттігін, немесе мемлекет басшысының өкілеттігін ұзартуға байланысты бір референдум өткізеді. Үшіншісі, ол тәуелсіздікке қатысты, яғни көп жағдайда мемлекет не бір одаққа мүше болады, не одақтан мүшеліктер шыққан кезде референдум өткізеді. Яғни осындай ел ішінде, мемлекет ішінде, халық ішінде бұл тарихи маңызды тақырыптар, мәселелер ол көп жағдайда референдумге шығарылады.